Жамбыл облысында егістік алқабында жүздеген тонна пияз шіріп жатыр. Тұрғындардың айтуынша, диқандар алғашқы аязға дейін еккен өнімін жинап үлгермей қалған. Үскіш алған көкөністер жеуге жарамсыз болып, қолқан қапқан иісі жақын маңдағы ауылдарға дейін жетіпті. Екі айдан бері жағымсыз иіске тұншығып отырмыз деген байзақтықтар әкімдік тез арада егістік алқабын тазалап берсін деген талап қойды. 10 гектар алқапта қап-қап пияздың шашылып шіріп жатқанына 2 ай болды дейді тұрғындар. Айтуларынша, үсік шалып, диқандар бітік шыққан өнімнің жартысын жинап үлгермеген. Қазір егістік алқабында жеуге жарамсыз көкөністен аяқ алып жүру мүмкін емес. Тіпті шірген пияздың иісі жақын маңдағы ауылдарға жетіп, тұрғындар тұншығып отырмыз деді. Енді олар жарамсыз өнімді асарлатып болса да тазалап берсін деп талап қойып отыр. Ауылдың жігіттері, машиналар, КамАЗ-дар келіп алып кетті, алғанша ең соң аламай қалды. Естігеніміз. Бұның қазайыны қайсы болып кетті деді. Сонды көрмей қалды деді. Енді ол сасып жатқан табиғатты құртады ғой, енді дұрыс қой. Енді оны алу керек, тазалау керек, адам жалдау керек шығар. Енді қазір енді күн жылы, алдағы уақытта не болатынын білмейміз. Шенеуніктер қожалық иесі 2 ай бұрын қауіпті індеттен қайтыс болғанын айтты. Кәсіпті бірге бастаған бауыры да қоса ауырған екен. Сондықтан егістіктің егесі жоқтығын кеш естіпті. Бұл арада аяқ асты ауа райы бұзылып, тақтадағы өнім де түгел үсіп кетті дейді әкімдіктегілер. Ал кәсіпкер көз жұмған соң туыстары да алқап басына келмеген. Басқа қызметкерлері жинайтын болып, жинау керек етін. Енді шаруа қожалық өзін сақтау қоймасы бар етін. Ол шаруа қожалықта сақтау қоймасына тасымалдап жатқан етін. Тасымалдап үлгірманы ол қайтыс екі ортада уақыт арасында жағдай орын алғанына байланысты уақыт созылып кетті. Әкімдік өкілдері пияз 300 емес, тек 40 гектарға егілген деді. Сөздерінше оның 10 гектарындағы 1000 тонна өнім ғана жарамсыз болып қалған. Әзірге қоқысқа айналған алқап қашан тазаланары белгісіз. Шенеуніктер жақын арада туыстары тазартады деп сендірді. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Жамбыл облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.